Армысыздар, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасында қасиетті жұма күннің қорытынды жаңалықтары. Жаңалық тізгіншілері Айша Жаскелеңұлы және Нұргүл Жангелдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Б корпусын іріктеуде мемлекеттік қызметкерлердің құзыреті мен тұлғалық мінездемесі анықталды. Қаламыздағы нөмірі 33-ші Орленок балабақшасы көп ұзамай бөбектерге есіктерін айқара ашпақ. Нөмірі 1-ші қалалық емханада шыққан өрттің салдары анықталып жатыр. Мемлекеттік қызметкерлердің әр қадамы енді әлеуметтік желі арқылы қадағалынатын болады. Яғни мемлекеттік қызметкер той-домалақты әдепсіз қылық жасап, көпшілік назарына түсіп қалса бірден оның бұл әрекеті тәртіпке қашыру кеңесінде қаралатын болады. Бұл жайында мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі төрағасының орынбасары Айгүл Шайымова айтты. Тағы бір жаңалық, бұл Б корпусының мемлекеттік қызметкерлерін аттестациялау барысында олардың сыбайлас жемқорлыққа, құқық бұзушылықтарға қаншалықты бейімді екендігі анықталады. Толығырақ тілші репортажынан. Б корпусына іріктеуде қызметкерлердің құзыреті мен тұлғалық мінездемесі анықталады. Тестілеу бағдарламасы аясында мемлекеттік қызметтің құндылықтарына адалдық деген бір бөлім қарастырылған. Мемлекеттік қызметшілердің жемқорлық құқық бұзушылықтарға бейімділігі бар жоғы анықталмақ. Аттестация биыл бірінші жартыжылдықта жүргізіледі. Оған Б корпусына кіретін мемлекеттік қызметкерлердің түгелі дерлік қатысады. Биылғы аттестацияның айырмашылығы заңды білу деңгейін анықтайтын тестілеу болмайды. Теориялық дайындықтан гөрі кәсіби біліктілігін бағалаған жөнде отыр агенттік басшылығы. Аттестацияда бүкіл республика бойынша 65 мыңға жуық мемлекеттік қызметші өтеді деп күтілуде. Ал Шалғайдағы ауылдардан облыс орталығына келіп комиссияның сұхбаттасудан өтіп жүргендер енді бейне конференция арқылы өтеті болады. Себебі облыс орталығынан 11 сағатты қашықтықта орналасқан аудандар баршылық. Следовательно, для того, чтобы пройти собеседование... Облыс орталығына комиссияның сұхбаттасуынан Шалғайдағы аудандардан келетін қызметкер үш жұмыс күнін жоғалтады. Сондықтан мұндай сұхбаттасуды бейне конференция арқылы өткізетін болдық. Біз зерттегенде барлық аудан орталықтарында оған мүмкіндік бар. Мемлекеттік қызметкерді жұмысқа алу тәртібі ғана күшейтіліп отырған жоқ, енді олардың жүріс-тұрысы әдептілігі де қатаң назарда болмақ. Соңғы кездері әлеуметтік желіде ішімдікке тойып алып төбелесіп жүрген немесе той-домалақта әдепсіз қылық көрсеткен мемлекеттік қызметкерлер көпшілік назарына ілініп қалып жүр. Енді оны әлеуметтік желі арқылы қадағалаймыз, дейді агенттік өкілі. На самом деле, в этой части... Бұл орайда әлеуметтік желі арқылы мониторинг жасауды қолға аламыз. Той-домалақ корпоративтерде әдепсіз танытқан мемлекеттік қызметкердің әрекеті бағы арқылы әлеуметтік желі арқылы көзге түсіп жатса, агенттік бірден дисциплинарлық кеңеске салып оның мәселесін қарап, шара қолданады. Былтыр осында 200 мемлекеттік қызметкер әдепсіз қылық үшін тәртіпке шақырды. Кейбіреулері жұмысынан қуылды. Жемқорлыққа бейімділігін анықтайтын бұл байқаудың қаншалықты нәтижелі болатынын алдағы уақыт көрсетер. Ал қазір жоғары лауазымда отырған шенеуніктер арасында парақорлық, жемқорлық етек жайып отырғаны мәлім. Мысалы, ұлттық экономиканың бұрынғы министрі Қуандық Бішімбаев Бәйтерек холдингін басқарып тұрған кезінде нұрлы жол бағдарламасы бойынша құрылыс компанияларынан пара алды деп айыпталып отыр. Дәл бүгін экс-министр елордадағы уақытша ұстау изоляторына қамалды. Әсел Мәбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Батыс Қазақстан облысында Б корпусының мемлекеттік қызметкерлері аттестациядан өтпек. Аталмыш шара олардың атқаратын лауазымына сәйкестігі мен қызметтегі перспективасын анықтау, олардың кәсіптік даярлығын, құқықтық мәдениетін, деңгейін, азаматтармен жұмыс істеу қабілетін бағалау мақсатымен жүргізіледі. Аттестациялау үш деңгейде өткізілмек. Айта кетелік, аймақ бойынша 4500 мемлекеттік қызметкер мемлекеттің игілігіне қызмет етуде. Аттестация будет состоять из четырех этапов. Аттестация төрт деңгейден тұратын болады. Бірінші бағалау парағын құрастыру, екінші деңгей мемлекеттік қызметкерлердің жеке құзыреттерін бағалау. Үшінші деңгей аттестациялық комиссиямен сұхбаттасу болса, төртінші деңгейде аттестациялық комиссия барлық деңгей нәтижелері бойынша шешім қабылдайтын болады. Басқармада жаңа басшы Сатқанов Мержан Мұнайдарұлы Батыс Қазақстан облысы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының басшысы болып тағайындалды. Мержан Мұнайдарұлы 1977 жылы дүниеге келген, білімі жоғары. Түркия Республикасы 9 июль университетін тәмамдаған. Кейін Орал қалалық қаржы бөлімінің жетекші маманы, Батыс Қазақстан облысы кәсіпкерлікті қолдау және дамыту департаментінің бас маманы, бөлім бастығы, облыстық кәсіпкерлік және индустриалдық инновациялық даму басқармасының басшысы сынды жауапты қызметтер атқарған. Жаңа лауазымға тағайындалған басшыға бізде толағай табыстар тілейміз. Облыс әкімінің өкімімен таныстыруға рұқсат етіңіздер. 2017 жылдың 13 қаңтарынан бастап Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет туралы Қазақстан Республикасының заңының
29-ші бабына сәйкес Мержан Найдарұлы Сатқанов 2017 жылдың 13 қаңтарынан бастап Батыс Қазақстан облысы жолаушылар көлігі автомобильдер жолдар басқармасының басшысы лауазымына тағайындалды. Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаттары Батыс Қазақстан облысы мәслихатының депутаттарымен кездесті. Екі жақты кездесу барысында жайылымдық және шабандық жерлердің мәселесі сөз болды. Қазіргі таңда жайылымдық жер туралы заң парламент қабырғасында талданып, көпшіліктің талқысына ұсынылған болатын. Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттары Рашид Ахметов пен Ерболат Мұқаев Батыс Қазақстан облыстық мәслихатының депутаттарымен кездесті. Бұған дейін облыстың аудандарын аралап келген қос сенат депутаты қазіргі таңда маңызды болып тұрған жайылымдық, шабындық жерлердің мәселесі туралы сөз қозғады. Өткен жылымызда шабалы болған жоқ, жалпы айтқанда көрсеткіштеріміз де нәтижесі де жаман емес. Ойдағы жеткеніміз бар, жеткен жетістіктеріміз бар, бірақ та жалпы айтқанда одан күткеніміз сонша емес еді. Мұқиятта былай күткендік, бірақ та экономиканың өсуі бар, соған шүкір дейміз. Биылғы жылға біршама бір жақсы қадамдарға бағыт жасап қойдық. Ауылдық жерде отырып, мал ұстап отырған адамдар үшін жайылымдық жерлер өзекті болып тұр. Себебі ауылдық жердегі жердің көп бөлігі ірі қожалық иелеріне тиесілі. Сондықтан ауыл тұрғындарына мал жаятын жайылымдық жер табу қиындық туғызып тұрған көрінеді. Тек қана 30% қазір пайдаланды. Қалғандар алып қойып, жартысын пайдаланады, біреулер вообще пайдаланбайды деген сияқты. Соның сыртында 100 миллион гектар бізде земле запасы дейді. Қалған манағы 660 миллион землерге промышленности, ауылдық, водных, этих лесных фондов дейді. Ауылдың елді мекендердің тұрған земли поселков, городов дейді. Сенат депутаттары қазір талданып жатқан жайылымдық жер туралы заң жобасында әлі шикілік көп дегенді айтты. Жергілікті халықтың пікірін тыңдаған депутаттар олардың ұсынысын жоғары мінберге жеткізетіндерін айтып уәде берді. Жанат Көшкінбай, Айболат Жағаппаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Оралда нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы қызу талқыға түсуде. Осы жобаның бірінші бағытын түсіндіру мақсатында бағдарламаға қатысушыларды техникалық және кәсіптік біліммен және қысқа мерзімді кәсіптік оқумен қамтамасыз ету жолдарын семинар-кеңес бойынша ұйымдастырды. Келесі сюжетке сіздер салайық. Семинар кеңес жұмысына облыстық білім және жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармалары мен аудан әкімдері арнайы қатысты. Сондай-ақ семинар жұмысына нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасының бірінші бағытын кеңінен түсіндіру үшін Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің техникалық және кәсіптік білім департаментінің бас сарапшысы Бақытжан Биекова да қатысқан болатын. Аталған бағдарламаның алғашқы бағыты тегін техникалық және кәсіптік білім беруді енгізу жолдарын айқындайды. Бүгінгі жиналыс қатысушылар үшін өте маңызды. Білім және ғылым министрлігі тарапынан айтатыным, бұл Батыс Қазақстан облысының бастамасымен республика бойынша бірінші өңірде өтіп отыр. Бұл ақпараттық жұмыс. Ал бұл бағдарламаны жүзеге асыру үшін техникалық және кәсіптік білімі бар кадрларды дайындау шаралары басталмақ. Кәсіптік дайындық бағдарламасына біздің облысымыздан 4000 адам жұмылдырылмақ. Жыл сайын 800 адам, ал қысқа мерзімді кәсіптік оқытуға 5000 адам арнайы дайындалады. 9-11 сыныптың бітірушілері, жұмыссыз жастар, өзін-өзі жұмыспен қамтығандар, әлеуметтік қолдау көрсетіледі бұл бағдарлама аясында. Ол шәкіртақы барлық үлгеретіндерге бір реттік ыстық тамақ және жол жүруге компенсация. Аталмыш бағдарлама ағымдағы жылдың 1-ші қыркүйегінен бастау алмақ. Ал аталмыш тегін оқытуға аз қамтылған немесе басқа да қоғамның әлсіз топтарына жататын 9-11 сынып оқушылары қатысады. Айта кетелік, осыған дейін жұмысшы кәсіптері тегін түрде ешқашан берілмеген болатын. Қонар Мұсғалиева, Манарбек Кушалиев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Алима Көшекбаева 12 қаңтар күні елбасына видео жолдау жасаған болатын. Жолдауда айтылғандай, оның ұлы Жеңіс Көшекбаев 2014 жылы 9 жылға бас бостандығынан айырылған екен. Тараз қаласында сотталған азамат бүгінгі таңда Орал қаласының 177-2 түрмесінде жазасын өтеп жатырған көрінеді.
Видеода ашынған ана ұлының өміріне қауіп төніп тұр, және оны қар үстінде жалаң аяқпен сап түзетуге мәжбүрлеген деген болатын. Аталған іс бойынша Батыс Қазақстан облысының арнайы прокурорлары түрме қызметкерлерінің лауазымын асыра пайдалану деген күдікпен сотқа дейінгі тергеу жұмыстарын басталған. 12-ші қаңтар күні ғаламтор желісінде Алима Көшекбаеваның ел басына жолдауы қоғамды дүр сілкіндірді. Азаматшаның жолдауында оның ұлы Жеңіс Көшекбаевтың өміріне қауіп төніп тұрғандығы айтылған. Алима ханымның ұлы 2014 жылы Тараз қаласының нөмір 2-ші сотының шешімі бойынша 9 жылға темір торға тоғытылған. Сотталған азаматқа көп мөлшерде өзгенің мүлкін ұрлады деген айып тағылып, жазасын Орал қаласында орналасқан түзеу колониясында өтеуі қажет екен. Желіні шулатқан бейнежазбада Жеңіс Көшекбаевтың анасы олын еш себепсіз карцерға қамап қойып, тіпті қыстыгіні қар үстінде жалаң аяқ сап түзеуге мәжбүрлеген дейді. Менің баламнан қабар келіп жатыр. Оны ұрып соғып, қардың үстінде жалаң аяқ жалаң бас жүргізіп, шағайттатып жатыр. Балама қатты қысымшылық көрсетілуде. Оның өміріне қауіп төніп тұр. Жайдан жай карцерге қамап жатыр. Менің баламды түрме администраторлары, өзің өлмесең де, біз сені өлтіре алмасақ та, өзің өлуге дейін алып барамыз деп қысымшылық көрсетуде. Бүгінгі таңда аталған шағым бойынша облыстың прокурорлары түрме қызметкерлеріне қатысты сотқа дейінгі тергеу жұмыстарын бастаған. Құқық қорғау қызметкерлері шағымда айтылған барлық деректерді егжей-тегжейлі тексереміз деп сендірді. Распоряжение прокурора области. Облыс прокурорының арнайы тапсырмасымен Алима Көшекбаеваның шағымы бойынша түрме қызметкерлеріне қатысты сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталды. Шағымда көрсетілген жайттардың барлығы тексеріледі. Анасының айтуынша, оның ұлы сотталғандардың құқығы бұзылғандығына көзімен көріп, тіпті құқық бұзғандардың есімдерін атай алатынын жеткізді. Ашынған ананың арызы аяқсыз қалмай, прокурорлар тарапынан тексеріліп, айыптылар анықталып, олар тиісті жазасын заң шеңберінде өтейді деп үміттенеміз. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунаш, Рустам Джумашев, ТДК Река телеарнасы. Орал қалалық ішкі істер басқармасы өткен 2016 жылы 1300-ден астам қала тұрғынның арыз шағымын қабылдаған. 1064 азаматтың өтінішіне жауап беріліп, 212 тұлғаға заңды кеңеспен көмектесіпті. Сондай-ақ өткен жылы басқарма басшысы 500-ге жуық азаматты қабылдап, 420-дан астам тұлғаның арызын қанағаттандырып, 70-ге жуық қала тұрғынына заң тұрғысында кеңес берген. Қала тұрғындарының арыз шағымдарының барлығы арнайы кеңеске бөліміне қабылданып, тиісті мамандарға жолданады екен. Егер де қала тұрғындарында қандай да құқықтар тұрғыда сауалдары, шағымдары болса, полиция бөлімшелеріне арыз шағымдарын жолдай алады. Немесе мына сенім телефондарына, яғни 21-17-09-92-18-04 номерлеріне хабарласа алады. Арыз шағымдар жеке тұлғалардың және заңды тұлғалардың арыз шағымдары Орал қалалық ішкі істер басқармасында 15 күн аралығында қаралады. Арыз шағым жазған адамдарға талон уведомление дейді, уникальный номермен беріледі сол күні. Қаламыздағы номер 33-ші Орленок балабақшасы көп ұзамай бөбектерге есіктерін айқара ашпақ. Жарты ғасырдан астам уақыт бойы жөндеу көрмеген бөбекжайда 2016 жылы күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, бюджеттен 135 миллион теңге қаражат бөлінген еді. Балабақшаның жаңартылған ғимаратын тамашалауға арна тілшілері де барып қайтты. Сюжетке зер салайық. Бұл балабақша ғимаратының негізі 1969 жылы қаланған болатын. 50 жыл бойы жөндеу көрмеген ғимарат 2016 жылы күрделі жөндеуден өтіп, бүгінде жаңа келбетке ие болды. Айта кетелік, номер 33-ші балабақша 2016 жылы қаламыздағы күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген 4 білім беру ұйымдарының. Биыл 2 балабақша күрделі жөндеуден өтті, өтіп келе жатыр. Соның ішінде 33-ші балабақша қазіргі таңда күрделі жөндеу жұмыстар аяқталды. Ұжым балабақшаны енді дайындап жатыр. Кейбір группаларға енді жиһаздар алынды. Қазіргі таңда енді ұжымның күшімен ғимаратты енді безендіру жұмыстары жүріп жатыр. 280 балаға қарастырылған балабақша ғимаратында шатырдан бастап еденге дейін түгел жаңартылған. Мердігер компания бөбекжай ауласын абаттандыруды да қарастырыпты. Бала қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында балабақша 12 бейнебақылау камераларымен қамтамасыз етілген. Айта кетейік,
қателік енгізілген жаңашылдықтардың бірі жылы еден технологиясы бөбектердің жылы ғимаратты тәрбиелену үшін қолданылған. Күрделі жөндеуден кейін біздің балабақшамыз өте әдемі болды. Біздің балдарымыз басқа балабақшада орналасқан себептен қазір күрделі жөндеуден кейін өзіміздің балабақшаларына оралатына өте қуаныштымыз. Қызметкерлеріміз, ата-аналарымыз өте қуанышты болады деп ойлаймын. Бөбекжайларды жайландыруға кеткен шығынды есептер болсақ, номер 33-ші балабақшаға 135 миллион теңге қаражат қарастырылса, номер 32-ші бөбекжайды жөндеуге 102 миллион теңге қаражат қазынадан бөлінген. Биылғы жылы қосымша 3 балабақша және 1 мектептен тыс жұмыс орталығын күрделі жөндеуден өткізу жоспарланған. Жөндеу жұмыстарының жалпы құны 244 миллион теңгені құрамақ. В этом году выделены средства на проведение капитального. Биылғы жылы номер 22 42 және 43-ші балабақшалармен Жылаев кентіндегі бір мектептен тыс жұмыс орталығын күрделі жөндеу жоспарланған. Мемлекеттік сатып алу процедуралары өткізілді. Қазіргі таңда мердігерлермен келіссөздер жүргізілуде. Бөлінген қаражаттың жалпы құны 244 миллион теңгені құрайды. Ұйымдастыру жұмыстары аяқталысымен жаңартылған балабақша бөбектерін келесі аптадан бастап қабылдайды деп жоспарлануда. Айдана Мауленқызы, Махамбет Хансултанов, Рустам Жұмашев, ТДК Хрейка телеарнасы. Қадірменді көрермен, назарларыңызға өзге де қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Ендіше арнамызбен бірге болыңыздар. Ақтөбе облыстық ішкі істер департаменті түндегі атыстың қалай болғанын айтып берді. 12 қаңтар күні Ақтөбе Богословка тас жолының бойында болған атыс туралы облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері ресми ақпарат таратты. Белгілі болғандай, оқиға кешкі сағат 21:00 шамасында болған. Полицияға 1983 жылы туған күдікті азаматты қолға түсірді. Полиция қызметкерлері Ақтөбе Богословка трассасының бойынан Лада Приора көлігін тоқтатқан. Жүргізушісі көліктен түскен бойда полиция қызметкерлеріне қаруын кезінеді. Заңсыз қаруы мен полиция қызметкерлерінің өміріне қауіп төндірді. Полиция қызметкерлерінің қаруыңды таста дегеніне бағынбаған. Нәтижесінде күдікті дене жарақатын алды. Оқиға орнына жедел жәрдем қызметі шақырылды, бірақ күдікті алған жарақатынан жедел жәрдем көлігінің ішінде көз жұмды, дейді ішкі істер департаментінің басшысының орынбасары Арстанғали Запаров. Оқиға орнынан тәркіленген қаруға сараптама тағайындалды. Қарудың 2006 жылы Башқұртстан Республикасында болған қылмысты оқиғаға қатысы болуы мүмкін. Полиция қызметкерлері күдіктінің адасқан ағым жетегінде кеткен адам болуы мүмкін деген ақпаратты жоққа шығарған жоқ. Бұл туралы кейін хабарлайтындарын айтты. Оқиғаға қатысты атыс қаруын заңсыз сақтаған және билік өкілдеріне күш қолдану бабымен іс қозғалды. Еске сала кетейік, Ақтөбеде түнде атыс болып бір адам қаза тапқан болатын. Қазақстандық ауыр атлетке Бейжің олимпиадасының алтыны бұйырды. Халықаралық олимпиада комитеті 2008 жылғы Бейжің олимпиадасы мен 2012 жылғы Лондон олимпиадасында өнер көрсеткен тағы 8 спортшының нәтижесін жойды. Олардың арасында қытайлық ауыр атлет Цао Лей де бар. Сол жылы жергілікті спортшы 75 келіде топ жарған еді. Оның алтын жүлдесі енді қазақстандық Алла Важениноға бұйыратын болды. Бейжіңде Важенино күміс жүлдегер атанған еді. Қола ресейлік Надежда Евстюхинаға бұйырған. Халықаралық олимпиада комитетінің ресми сайты Цао Лейдің нәтижесінің күшін жойғанын ресми түрде мәлімдеп отыр. Қытай қызының допинг сынамасынан бой өсіретін гормон арттырғыш заттар табылған. Халықаралық олимпиада комитетінің Цао Лейден бөлек Чен Сесе 48 келі, Лю Чинхун 69 келі және ядро лақтырушы Беларусь Надежда Остапчуктың жүлделерін қайтарып алды. Қайта тексерудің қорытындысы бойынша балға лақтырушы Беларусь Дарья Пчельник 4-ші орын 2008 жыл. Түркиялық ауыр атлет Сибель Семсек 4-ші орын 63 келі 2012 жыл. Әзербайжандық ауыр атлет Интигам Заиров 6-ші орын 94 келі 2012 жыл. Және армениялық атлет Нурайер Варданян 11-ші орын 94 келі 2012 жыл. Осындай спортшылардың нәтижелері жойылды. Айта кетейік, бұған дейін қазақстандық ауыр атлеттер Илья Лин, Зульфия Чинчанло, Майя Манезе, Светлана Подобедова олимпиада ойындарында алған алтын жүлделерінен айырылып қалған болатын. Орал қаласындағы номер 1-ші қалалық емханада болған өрттен ешкім зардап шеккен жоқ. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті мамандары мәлімдеуде. Емхана қызметкерлері мен науқастар уақытында сыртқа шығарылып, қызыл жалын дер кезінде ауыздықталған. Оқиға орнында 14 бірлік техника жұмыс жасаған. Тақырыпты тілші тарқатады. Кеше қаладағы нөмірі 1-ші емханадан өрт шығып жатыр деген ақпарат алған өрт сөндірушілер дереу атқа қонып, араға 2-3 минут уақыт салып оқиға орнына жеткен. Өрт 3 қабатты ғимараттың 2-ші қабатындағы травматология және хирургтың кабинетінен шыққан. 12-ші қаңтарда сағат 3:00-де біздерге сигнал түсті.
по поликлинике общий сигнал, радиорубками, собственно, церковарлаем, осындай, не шығатыр деп, дым. Сол бойынша схема бізде бар. Схема бойынша біздер сол жұмыс бастадық. Жұмыспен бірінші 101-ге звондадық, сосын облздравқа звондадық администрацияға. Соны бәрін хабарладық. Өзіміз кісілерді бәрін келген пациенттерімізді, жұмысшыларды бәрін сыртқа шығардық. Оқиға кезінде өрт сөндірушілер емханадан 380 адамды сыртқа шығарған. Олардың қатарында 30 шақты бала бар. 14 бірлік техника мен 51 өрт сөндіруші қызметкер жұмыстанған. Аталған өрт бойынша кінәлі тұлға және өрттің себебі өрттің шығыны анықтау үстінде. Өрт бойынша зардап шеккендер және жарақаттанғандар орын алған жоқ. Биылғы жылы басталғалы бүгінгі күнге дейін облыс бойынша 26 өрт оқиғасы тіркеліп үлгеріпті. Жанат Көшкінбай, Айболат Жағыппар, Рустам Жұмашев, ТДК ТВ телеарнасы. Оралда бүгін таңғы сағат 10-дар шамасында жол апаты орын алды. Құрманғазы Еуразия көшелері бұрылысында Golf және Toyota маркалы жеңіл автокөліктері соқтығысты. Абырой болғанда адам шығыны болған жоқ. Алайда қатты қақтығы салдарынан екі көлікте жапырылып, корпустары мыжылып қалған. Жол көлік оқиғасының барысы әлі де анықталу үстінде. Ал көлік жүргізушілер апатқа кім кінәлі екендігін көшеде орнатылған бейнекамера көрсетеді деп отыр. Фурманның бойынан келатырмын. Ауыл деген ар жақтан келатыр. Мен деген мына неден келдім ғой. Поворотқа бұрылуға. Поворот жақтырмын. Уже светофордан өткенде келіп ол скорстьпен келіп қағып тұр. Шыжырды машина көріп тұрсыздар ғой. Камера бар ғой, камера көрсетеді ғой. Мен даже светофордан өтіп кеттім ғой. Өтіп кеткесін уже мен жіберу керек болды. Оралдағы бес қабатты үйлердің бірінің тұрғындары қақаған қыста терезелерін ашып қоюға мәжбүр. Себебі тозығы жеткен кәріз құбырынан аққан су түгелдей жертөлеге жиналып, тұрғындар тұншығып жатыр. Өкпесі қарағазандай жұртпен арна тілшісі кездесіп қайтты. Назар аударайық. Матросов көшесі 52-ші үйдің тұрғындарының сөзіне сүйенсек, жертөледе тұрмыстық қалдықтың жиналғанына біраз уақыт болыпты. Бұның салдарынан олар күні бойы терезені ашық ұстауға мәжбүр. Бірақ қолаңса істен бөлек көпшілікті ылғалды алаңдатады. Себебі үй маңындағы топырақта босай бастапты. Су қалдықтар шығады, сонда сасық иістер шығады. Үйде тұруы мүмкіншілігі жоқ. Негізі біздер КСК өкілдеріне хабарласқанда олар бізде ақша жоқ. Келеміз дейтін жоқ, бүгін екінші күн, әлі ешкім келген жоқ, тазалаған жоқ. Үйге қарасты пәтер иелері кооперативі өкілдері кәріз жүйелерін тазартып тұрғанымен, бірақ бұл ешқандай көмек бермейтін көрінеді. Кооператив төрайымының айтуынша, түйткілді мәселенің түйіні қалалық кәріздер жүйесінің коллекторына келіп тірелетін көрінеді. Бұл жабдық үйдің кәріз жүйесі деңгейінен едәуір биік тұр екен. Қалалық кәріз жүйесі бітелексе, барлық тұрмыстық қалдықтар 6-шы жертөлеге барып ағады. Пәтер иелері кооперативі төрайымы қалалық коллектор бітелген жағдайда су арнасына өтінім жіберетіндерін айтады. Үйдегі бітелген кәріз жүйесі де тікелей осыған байланысты. Төрайым біздің көзімізше су арнасына хабарласып, таяуда ғана жіберген өтініш хаттың жайын білмек болды. Здравствуйте. КСК «Кристалл» опять беспокоит. Ага. Ну вот у нас как дела обстоят с Матросова 52? Тут телевидение уже, ТДК 42 приехало. Когда чистить будем? Ожидайте, будет. До обеда сделаем. Когда? До обеда сделаем, ожидайте. Ал әзірше тұрғындардан кәріз жүйесін тек керек болған жағдайда ғана қолданып, күл қоқыс лақтырмаулары ескертілді. Қуанар Мұсағалиева, Манарбек Құшалиев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Олар өз үйлену тойларын қала тұрғындарының мәңгілік естерінде қалатында етіп тойламақ. Бүгін отау құрып жатқан Панкиндер отбасы қарапайым той көліктерінің кортежі орнына үлкен автобусты таңдап безендірген. Салтанатты шеру бір жағынан әдеттегі құбылыс, ал екінші жағынан қалтаға да салмақ түсірмейді дейді отағасы. Екі қабатты автобусты мерекелік көңіл күйде безендірген жастар қуаныштарын жарияға жар салып қала көшелерін аралап шықты. Арна тілшілері ерекше той иелерін шаңырақ көтеру күнімен арнайы құттықтады. Хотели взять машину много. Бастапқыда біздер қарапайым кортежді қаладық, алайда креативті болсын деп осы автобусты жалдауды ұйғардық. Мені маған достарым сыйлады, әрі өте арзан. Қаңтардың 13-нен 14-не қараған түнде ескі жаңа жыл аталып өтеді. Бүгінде бұл мерекенің бірі тойласа, бірі аса көп мән бере бермейді. Тарихшылардың айтуынша, ескі жаңа жыл бұл сирек тарихи феномен. Жыл санауды ауыстыру нәтижесінде пайда болған қосымша мереке. Өткен ғасырға жататын ескі жаңа жылмен құттықтау хаттары сақталған шаһарымыздағы көне Орал мұражайында арна тілшілері барып қайтты. Мерекенің тарихымен толығырақ таныс болыңыздар.
1699 жылы 1-ші Петр жаңа жыл мерекесін 1-ші қаңтарда тойлауды бұйырып, Русьте Юлиан күнтізбесін бекітті. Бұл күнтізбе Европа елдері ұстанатын Григориан күнтізбесінен 13 күнге артта қалған болатын. Бүгінде тұрғындардың басым бөлігі ескі жаңа жыл мерекесін атап өтсе де тарихына көп үңіле қоймайды. На территории Российской империи до 1918 Юлиан күнтізбесі бойынша Ресей 1918 жылға дейін өмір сүріп келді. Большевиктер Ресей елінде Батыс Еуропа күнтізбесін енгізу туралы өкімет қаулысын шығарды. Бұл қаулы мерекелерді Григориан күнтізбесі бойынша тойлауға ықпал етеді деген оймен қабылданған болатын. Алайда ескі дәстүрді сақтап, көпшілік қауым жаңа және көне күнтізбе бойынша жаңа жыл мерекесін екі мәрте атап өтеді. Жаңа жылдық шыршаны безендіру де 1-ші Петр кезеңінен басталған. Көне Орал мұражайында өткен ғасырлық ескі жаңа жыл мерекесімен құттықтау ашық хаттары сақталыпты. Вот музей Старый Уральск, у нас есть подборка небольшая. Бұл ашық хаттар Рождество және ескі жаңа жыл мерекесімен құттықтап жазылған. Оларға 100 жылдай уақыт болды. Мына жаңа жылдық шырша ойыншығы да бір ғасырдан астам уақыттан бері сақталған. Кеңес одағы тарағаннан кейін де әлі күнге бірқатар тұрғындар тарихы терең ескі жаңа жыл мерекесін мерекелеуді дәстүрге айналдырған. По-старому стилю Новый год, конечно, считается как бы. Ескі жаңа жыл мерекесі жаңа жылдан кем емес тойланады. Бұл күні достарымды, ата-анамды, туысқандарымды құттықтаймын. Бұл да мен үшін отбасылық мереке болып саналады. Ескі жаңа жыл бұрын кеңес одағы кезінен бері тойлап келатырмыз ғой бірге. Туыстарды, алыс жақын жерде тұратын ағайын тумаларды құттықтаймыз жыл сайын. Тойлап жүрміз. Наурызды қалай тойласақ, бұны да солай тойлап жүрміз. Ескі жаңа жыл мерекесі бұл туған туысқандарыңызды, алыс жақындарыңызды тағы бір мәрте құттықтап, оларға зор денсаулық, мол бақыт тілейтін үлкен мүмкіндік. Айдана Мауленқызы, Махамбетхан Султанов, Рустам Джумашев, ТДК 42 телеарнасы. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірменді ағайын, айтар әңгімем салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Арайы демеушісі Мирель тире фабрикасы. Мирель – бұл тиімді бағалармен жақсы сапа. Қара күзен тондары 200 мың тенгеден бастап, австралиялық мутон тондары 50 мың тенгеден бастап. Жаңа тауар түсімі туралы хабарлаймыз. Біздің мекен жайымыз Еуразия даңғылы 101-1. Тете-центр сауда ойын-сауық орталығы қасында. Телефон 8776-910-82-82. Назарларыңызға қаңтар айының 14-ші жұлдызына арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Орал қаласында қар жауады, күндіз 8 түнде 10 градус нөлден төмен. Ақтауда күн құбылмалы, күндіз 1 градус жылы, түнде -7. Ақтөбеде көшпелі бұлт күтіледі, күндіз 11 түнде 15 градус аяз. Атырауда күн бұлтты, ауа температурасы күндіз 3 түнде 7 градус суықты көрсетеді. Көкшетауда қар күтіледі, күндіз 12 түнде 21 градус нөлден төмен. Қостанайда күн құбылмалы, күндіз 21 түнде 25 градус аяз. Қызылордада қар жауады, күндіз -4 түнде -8 градус. Павлодарда қар күтіледі, ауа температурасы күндіз 11 түнде 16 градус суықты көрсетеді. Петропавлда қар жауады, күндіз 11 түнде 24 градус нөлден төмен. Талдықорғанда көшпелі бұлт күтіледі, күндіз 8 түнде 13 градус аяз. Таразда қар жауады, күндіз 0 градус, түнде -3. Өскеменде де қар күтіледі, сынап бағанасы күндіз 6 түнде 12 градус суықты көрсетеді. Қарағандыда қар жауады, күндіз 14 түнде 17 градус нөлден төмен. Шымкентте қар күтіледі, күндіз +2 түнде 0 градус. Алматыда қар жауады, күндіз 3 градус нөлден жоғары, түнде 4 градус аяз. Елордада Астанада қар күтіледі, ауа температурасы күндіз 10 түнде 14 градус суықты көрсетеді.